Ночной Грузия. Бүгін түнгі жорыққа шықтық. Астымызға бір жеңіл машина сатып алдық. Маған қарасаң, таудың астымен өстіп өтесің ғой мен. Не деген нағыз сұмдықтар. Таудың астын өстіп жасап саған ғой, тесіп. Бізде жол жасаймай отыр, мына жақта тауды тесіп саған ғой. Шын бетонмен құйып тастаған. Мынаған қарағанда дамыған мемлекет деген осындай болады ғой. Біздің жаман асфальт саламайды ғой. Мыналарың енді міне. 2-3 километр тас тесіп тастаған ғой. Қаланың ішінде деген шу. Қаланың ішінде центрда тесіп тастап салған ғой. Өзен ағып атады ма үстімен? Үстінде көпірі бар, астында жол бар. Мынау не деген сұмдық? Баяғыда бала кезімізде кинодан көруші едік. Көрдіңіз бе, мына жерде су ағып жатыр, төбеде су ағып жатыр. Мынау ішінде екен. Көзімізбен көріп сүйініп отырдық. Қазақтың ресторанына ужинға бара жатырмыз. Бұл жақта ужинға бару үшін 15-20 километр жүреді екесің. Қазақтың тамағын ішу үшін. Қазақтық емес қой енді, өзбектер жасайды ғой. Соған мен қараңыз енді, таудың астымен қанша келеді. Үсті көпір. Ертең осында болсам, үстін түсіремін. Жолдар күшті міне. Тамаша, тесік жоқ. Ночной Грузия. Мына қарасаң, шы көпірдің үстінен неше түрлі не шығып тұрған. Мына почти Грузияның центрі ғой. Астымызда Hyundai Sonata. Бүгін алдық. Таксимен жүруден шаршадық. Сосын осыны сатып алдық. Грузияда ең үлкен здание анау екен. Жақта біздің қазақтың жер сияқты жазық емес, тау, тас сала береді екен бұл жақта үйді. Пожарник кетіп барады. Бұған ау жақта мусор жанып атты, соған кетті ғой. Мынау таудың басында вишка аңғарсаңыз, анау басында ресторан салып тастаған ба, не салып тастаған таудың басында? Ресторан, иә, біз барғанбыз. Таудың басында ресторан тұр, аңғарыңыздар. Бәленбай, лестницамен көтерілесің. Ана ресторанға бару үшін бір 2 километр шығар ғой. Жоқ, машинамен шығып кетесің. А, машинамен барасың. Біз машинамен бардық прямо. Қайдан білейінші, аңғарасыз, мостларың қарасыз. Аңғараңдар, анау таудың басында ресторан салып тастаған ғой. Осы жігіттер, таныстар, Грузия деген осы Ночной Грузия. Екі күн болды ма, шыға алмай қойды осы жаяу. Таксилер қымбат, масқара. Страшны бағалар. Біздің теңгеде құн жоқ.